Сәлем, достар! Сізді Нұрдәулет пен Әулеттің каналындасыздар. Және де бүгін бізде, достар, күшті бір видео болайын деп тұр. Яғни, достар, біз алдында, білесіздер, гендер пати істеген болатынбыз. Және де, достар, біздің тұңғыш бөпеміз қыз болатын болды. Енді, достар, біздің тұңғыш бөпеміз болған соң барып, достар, бізге бір бөпе керек болып жатыр ғой, короче, оған қарап үйренетін, иә. Иә. Не Иә. істейміз енді? Не істейміз, иә? Бөпе қыламыз ба? Жоқ, мен бөпе қылмаймыз, бірақ менде бір жақсы идея бар. Не күтті? Достар, міне біздің бөпеміз, иә. Иә, достар, орап тастадық енді. Бұл іңгәләп жатыр, жылап жатыр. Че то, жан, бөпеміз жылап жатыр ғой. Ей, бол, бол, үй, жаным бекен, жаным, бол, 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 түш, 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 бол. Help, Бол, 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 жан. Может, қарны ашып жатқан шығар, сүт береміз ба, ей? Сүт ішпейтін шығар, сок берейік та. Сок береміз, а? Үлкен Е, бала ғой. Бірақ ше, кішкентай 6 айлыққа дейін ба, не істеу керек қой бөпе деген? Тек қана сүт ішу керек. 6 айлық, ей, шығарыңыздаршы Е, мені. бол, бол, түш, Сүт түш. берейік Үй, па? жаным, жаным, түш, түш. Сүт па, сок па сізге? Маған ба? Иә. Лаваш. Болмайды, сок береміз. Болмайды, иә. Кет, сок дайындап берейік. Сок береміз, қарай. Болды, мен қарай тұрамын. Бол, бөпе, үй, жаным, тыныш жат, иә. Мен саған ертегі айтып беремін, бөпем. Үй, жаным, мен саған күшті ертегі айтып беремін. Білесің ба, папаң сенің жасыңда қандай болғанын? Папаң сенің жасыңда мына үйді соққан бір өзі, өзімнің қолымен бір өзі соққан папаң сенің жасыңда. Сенің жасыңда папаң 25-те болған, түсіндің ба? Қалай ол? Түсіндің ба? Қалай ол? Бол, тыныш жат, бөпем. Үй, жаным, бөпенайым менің, бөпенайым менің. Мен саған бесік жыр айтып беремін. Әлди, әлди, ақ бөпем, ақ бесікке жат, бөпем. Жан, әкелдің ба? О, сок, вау, бутылкасын қарасаңыздар, қыздарский. Үй, жаным, қызым ғой менің, қызым, ой, доченькам ғой, доченькам. Бол, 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 үй, жаным, жылама, жылама, аузыңды аш, аузыңды аш. Үй, жаным бекен, жаным, давай, іш, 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 бөпенайым менің, бөпенайым менің. О, о, о. Тұншығып отыр, дұрыстап іше алмай тұр. Ей. Ту, біз үйреніп жатырық қой. Сол, үйрене алмай жатырық че-то. Папасының қызы ғой, папасының қызы, үй, жаным. Шашы өсіп кетті, иә. Ей, шашы өсіп Андай кетті. тақыр басып алатын еді ғой, білесің ба? Сосын барып шашын өртеп жіберетін бе еді? Сондай бірдеңкесі бар еді ғой, иә. Иә, қырқынан шығаратын ше андай. Иә, бірақ әлі қырқынан шықпады пока что. Өйстіп қарай тұрайық. Мә, бөпене, үй, жаным, ей, бөпене сок ішпеймін дейді, сүт ішетін шығар, может. Ішпейді сүтті де қазір. А? Теуіп тастайын деп тұр ғой. Болды, үй, жаным, болды, іш, іш, іш. Ой, деп жынданып Өлә, отыр ғой. жынданып жатыр ғой ана бөпене. Ашуланып тұр ғой. Бол, бол, жақсы қыз ғой, жақсы қыз, үй, жаным, жақсы бөпе ғой. О, ішіп жатыр. Иә. О, О, ішіп жатыр. О, ішіп алсын қазір, иә. Ақылды ғой өзі, ақылды. Иә. Үй, жаным бекен, жаным. Кімнің, кімнің қызы? Кімнің, кімнің қызы, кімнің, кімнің қызы? Қызы. Иә, үй, жаным, ұйықтайын деп жатыр ма? Достар, міне, бөпемізді ұйықтатамын деп. Иә, Аяғына мына салып. аяққа салып, Нурик тербетіп жатыр, иә. Иә, тербетіп жатыр. Қандай Міне. екен бөпені қараған? Бөпені қараған қиын екен, иә. Қиын ба? Әлли, әлли, ақ бөпем. Ақ бесікке жат, бөпем, тұншық қалмасын. Иә. Қалың орап қойыпсың ғой. Қалың орап қойдық, ә. Жылама, бөпем, Бөпем, жылама. Ойбай. Ойбай, қалай, қалай, не қылып жатыр? Білмеймін ғой, бөпелерді сөйтіп ұйықтаймын ғой, достар. Достар, достар, ойбай, ойбай. Үйлеріңізде сондай бір нәресте болса, достар, комментке жазып кетіңіздер, мақұл. Иә. Үй, жаным бекен, бөпем Ұйықтаймыз, менің. ұйықтаймыз. Бөпем бекен, бөпем, үй, жаным. Ойбай, ойбай, жылап жатыр, жылап жатыр. Міне, сок жейсіз, берейік, иә, тез. Бөпе, бөпем, үй, жаным бекен, жаным, күнім бекен, күнім. Бұндай бала ешкімде Қыз болмаған ғой. деп санаймыз. Жоқ, өлең атты сондай ғой. А, болды, ішіп болды ма? Иә. Иә, болды, ұйықтап жатыр ғой деймін. Жай енді. Ей, түш, түш. Болды, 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 болды. Енді жай аяғымды алайын, иә. Иә, жай аса енді. Жай ал. Қарасаңыздаршы. Жай ал, ал аяғыңды. Ей, болды, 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 болды. Әлди, әлди, әлди. Нурик, шығып кетші, есікті жап. На баланы ұйықтатып шығамын мен қазір. Әлди, әлди, әлди. Ой, ұйықтап қалды, достар, енді мен жай шығып кетейін. Әйтеуір дегенде ұйықтаттық қой. Нурик ұйықтап қалды. Иә, кіргіз, кірмеңдер. 1-2 сағаттай ұйықтайды енді. Достар, пока что біз нормально ата ана болып жатырық, иә, пока Иә, что, иә. жақсы қарап отырмыз. Бөпеге жақсы қарап қояды екенбіз негізі. Иә. Былай. Сен жақсы әке болады екенсің ғой. Е, сен жақсы ана болады екенсің ғой. Иә да. Иә, бұл күтуге оянғанша. Иә, оянған. Сол ары қарай қараймыз енді, тамақ беру керек еді, иә. Сол не береміз? Кішкентай бала не жейді өзі? Білмеймін. Ана жақта бір мандарин сондай бар, сондай береміз, ә? Солай беріп көрейік та, иә. Сол мандарин, алма сондай жей ма? Эклер береді, берейік. Чича. Иә, сондай жейтін шығар, иә. Ей, жылап отыр ғой. Кеттік. Алып қойып берейін. Ойбу, қарны ашып қалған шығар, иә. Жылап жатыр ғой. Әлди, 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 ұйықтай қойшы, ұйықтай ғой. Нурик, не берейін деп жатсың? Ойбай. Ойбай, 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 аузына тығайын деп па? Бер, бер. Ей. Ас болсын. Же, же, же. Ей. Не, Мә, мама. мә, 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 же, hadi, hadi. Ha? Не істеп жатсыңдар? Ha, тамақ қылып беріп жатырмын бөпеге. Бөпеге жеп тамақ беруге бола ма екен? Бұл эклер ғой. Мен жейтін тамақ қой бұл. Не болыпты жейсің? Жей. Бұл кішкентай ғой. Ей, болмайды. Ha? Кішкентай ғой, бөпеге сүт беру керек қой. Сүт. Сүт. Біз бағана ана бутылкамен сок бердік қой. Ей, болмайды, сок ішін ауыртады ғой, қайнаған су беру керек қой. Әне, іші ауырып жылап жатыр. Ішіп алып жатыр ма? Иә, Не істейміз енді? сүт бересіңдер, ішін майлайсыңдар. Ойла, сүт әкелейін ба онда? Иә, сүт береді ғой. Ойбу, Нуриге, мына сокты құрт. Еще фанта ма, сондай емес па, иә, бұл? Фанта ғой. Иә. Газды су ма? Газировка. Иә. Болмайды екен ғой. Ішін кептіріп жібереді ғой. Маққа, қазір сүт әкелейін қазір. Иә, сен алып келсей. Білмейсіңдер, сұрамайсыңдар ма? Тыныш қалмасын. Сосын да жылап жатқаны. Қарны ашып жылап жатқан ғой. Міне, ана сүт әкелдім, міне. Мама, көрші. Мұздай ғой, тастай ғой мынау. Иә, холодильникте Мұз. қалған ғой. Жоқ, жылытып береді ғой, жылап жылытып береді. Сүт қой. Жоқ, тамақ болып қалады ғой. Өзі қарны ашып, іші кеуіп жылап жатқан балаға мұздай су. Болсай, Нурик, жылытып әкелсей. Жылытып алып келсей, жылытып. А, жылыту керек. Иә, баршы. Жылыту керек ғой. Ту, тез әкелші. Ойбу, бұлар ше. Қалайсыңдар ма неге бірінші? Іші де ауырып жатыр. Ой, қарны да ашып жатыр. Міне, жылы су, сүт әкелдім. Жылды ма? Жып жылы болды ма? Иә. А, болды. Ой, ой, не болды мына бөпеге? Мама, не деп отыр бөпе? Жылы ма сүтің? Жылы, жылытыпты. Не ішпей жатыр енді? Кудай, кудай, кудай. Ой, жо, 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 жо. Күлдірдің ба сен? Ойбай, уже жылап жатыр. Жаңа күліп жатыр әлі. Ойбай. Бөпе қарау оңай емес екен ғой, иә? Иә, ту. Қандай бақыттпыз. Мә, мен Оңай емес. мен бөпе андай папа болуға дайынмын деп жүр, әлі дайын емес екенмін ғой, иә? Ойбу. Қорқып кеттім ғой. Әне, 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 болды, болды, болды. Үй, Шашы да өсіп кетті бөпе. Иә. Таймас, бері кел. Бері кел. Таймас, келсей. Бөпесің ғой. Мына бөпені қарсы, бөпенің түрін қарсы, Таймас. Ой, Таймас қашып кетті ғой. Қорқып кетті ау деймін, дәу бөпе деп, иә. Иә. Қызым ғой мына, қызым. Достар, комментке жазып кетіңіздер, қызымыздың атын кім деп қойық, соны. Иә. Обязательно қоямыз, иә. Көбісі София деп жатыр. Адия. Адия. Ая. Сондай бір ат қоямыз ғой енді, құдай қаласа. Иә. Пока что София дей берейік. Иә. Жаным, София. София, София. Сони, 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 жүрек, жүрек ғой. Жүрек. Доченькам. Дочкам ғой, дочкам, дочкам. Дочкам. Ойбай, ойбай, тұншығып отыр ғой мынау. Ей, ей, Артқа қарай алмай. ей, ойбай, ей, ей, ей. Ой, болды. Бесікке байлап тастау керек негізі, иә. Ту. Қысып, иә. Ей, қызым, не болды? Болды ма? Үй, жүрегім, ұйқың келді ма? Үй, жаным, бекенші, папасының қызы, папасының ботақаны. Иә? Жан, иә? Үй, жан, папасының қызы, папасының қызы, мамасының қызы емес. Гугу-гага. Е? Бірінші сөзі ма? Бірінші сөзі гугу гага болды ғой. Агуга. Ей, Агуга. Агуга? Агугай. Е? Өлең айтайын деп тұр ғой. Солай әнші қыз болайын деп тұр ғой мен бөпем. Шашы ұзын әнші қыз. Иә. Иә, походу, достар, біз шынымен де күшті папа, мама, папа боламыз, иә. А, болды, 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 бөпем, болды, болды. Е, походу ше. Болды ау, иә? Біз бөпеге қарай аламыз ау, иә, нормально, Иә, иә? болды, иә. Болды, әдеуші, жұмысында босатылдың, болды. Болды. Үдес болды. Жұмысынан босатылдың, тұр. Ура! Болды, тұр. Иә, давай, пока. Жан екеуміз күшті мама, папа болады екенбіз, иә, достар? Соғай. Иә, достар, егер де осы біздің ше ата ана болуға дайындық видеомыз ұнаса, лайк, коммент және де подписка батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Ендігі часть ін қаласаңыздар, достар, біз шынымен де бөпе табамыз да, шынымен бөпеге қарайтын боламыз, иә, Ару Иә. екеуміз, иә, достар. Сол үшін лайк, коммент, подписка батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Пока!